Нөмірі 589 есепте былай дейді. Бірінші бригада ағашты 10 күнде отырғызды. Екінші бригада 1,2-ден біресе баяу орындай. Енді сұрақ айтылмапты бұл есепте. До конца аяқталмай қалған ғой соңына дейін. Сондықтан екі бригада қосылса ағашты неше күнде отырғызады деп өзіміз сұрақ қойып ары қарай жалғастырамыз. Есеп кітапта ары қарай толық жазылмаған. Енді бірінші бригаданың жылдамдығы қандай болады? Бір бөлінген 10, ол 10-нан 1. Енді екінші бригаданыңы ол 1,2-ден 1 есе баяу десе, жай жұмыс жасайды. Демек, ол көп уақыт жұмсайды деген сөз. Сонда 10-ды көбейтеміз 1,2-ден 1-ге. 10-ды 1,2-ден 1-ге көбейтсек, ол 2-ден 3 деген бұрыс бөлшекке көбейтеміз. Мынакей қысқарады да тең болады 15. Демек, ол екінші бригада 15 күнде жұмыс жасайды, 15 күнде отырғызады, ал оның жылдамдығын табатын болсақ 15-ден 1 болады. Енді үшіншісі не істейміз? 10-нан 1 мен 15-тен 1-ді екеуі қосылып жұмыс жасаса қанша күнде бітіреді деп сұрақ қойдық өзіміз. Соны шығарамыз. 30-ды 10-ға бөлем 3, 30-ды 15-ке бөлем 2. 3 пен 2-ні қосамын, тең болады 30-дан 5. 30-дан 5 ол 6-дан 1 болады. Енді қанша екеуінің бірге қосыла орындаған күнін табу үшін 1-ді бөлеміз 6-дан 1-ге. Тең болады 6 күн. Екеуі бірге қосылып отырғызса, ағашты 6 күнде отырғызады екен.